Президент Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар Ұйымының Женевадағы бөлімшесінің бас директоры Татьяна Валаваевамен кездесу барысында пандемиямен күрес жайын талқылады. Сондай-ақ Қазақстанның ядролық қарусыздануға және жаппай қырып-жою қаруын таратпау режимін нығайтуға үлес қосатынын, осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыра беретінін жеткізді. Кездесуде Орталық Азиядағы ахуал, Ауғанстанға көмек көрсету жөніндегі Біріккен Ұлттар Ұйымы миссиясын Алматыда орналастыру мәселесі сөз болды. Орнықты даму мақсаттар бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымының өңірлік орталығын өз аумағында құру жөніндегі Қазақстанның бастамасы талқыланды.